Бұл сан сәулесі. 0-ден 20-ға дейінгі сандарды белгіле. Сан сәулесінің көмегімен қосу мен азайтуды орындауға болады. Егер сандарды қосу керек болса, оңға қарай жүресің. Азайту керек болса, солға қарай жүруің керек. Екі санның қосындысын табу үшін сан сәулесінде бірінші қосылғышты белгілеп, екінші қосылғышқа тең бірлікке оңға қарай санау керек. Бұл белгі осы екі санның қосындысына тең болады. 12-ге 5-ті қос. Сан сәулесінде 12 санын белгілеп, 5 бірлік оңға қарай жүр. Сан сәулесінде 17 санын белгіле. Демек, 12 қосу 5 тең 17. Азайтуды орындау үшін сан сәулесінде азайғышты белгілеп, азайтқышқа тең бірлікке солға қарай жүру керек. Көрсетілген белгі айырмаға тең болады. 16-дан 5-ті азайтып көр. Сан сәулесінде 16 санын белгілеп, 5 бірлік солға қарай жүресің. Сан сәулесінде 11 санын белгіле. Демек, 16 азайту 5 11-ге тең.